әдеп жөндегі көшпелі кеңес отырысы Зеренді ауданының әкімі Бауыржан Қайсаның жеңішімен жалғасқан жемқорлықпен күресу туралы баяндамасынан басталды. Өкінішке орай соңғы 2-3 жылда Зеренді ауданы сыбайлас жемқорлық дерегі бойынша облыста көш бастап келеді. Сыбайлас жемқорлықпен күресу күшейту елбасы саясатының маңызды басымдықтарының бірі болып табылады. Аудан әкімдігі сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтардың алдын алу және оның жолын кесу бойынша проекті органдармен бірлескен жұмысты негізінде жүргізеді. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлық 2025-2025 жылдарға арналған іс-шаралар жоспары іске асырылады. Аудан әкімінің қаулысымен тиісті іс-шаралар жоспары бекітілді. Қазіргі уақытта көрсетілген іс-шаралар жоспарын орындау үстіндеміз. Нұр Отан партиясы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары, әдеп жөніндегі кеңестің мүшесі Қалымбек Мағамбетов, сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін жергілікті әкімдіктерге білімді де білікті кадрлар жасақтаудың және олармен тиісті деңгейде тәрбиелік жұмыс жүргізудің мәні мен маңызы орасан екендігін жеткізді. Структурными подразделениями нашей Акмолинской области Зеренді ауданында орын алған сыбайлас жемқорлық деректері аудан абыройына кері әсерін тигізіп отырғаны белгілі. Статистикалық көрсеткіштерде азаяр емес. Жуырда тағайындалған аудан әкімі ретінде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында және мұндай олқылықтың орын алмауына қандай дәлел келтіре аласыз? Әсіресе бірінші басшылар өзгелерге үлгі өнеге бола білуі қажет. Осы аталған мақсат міндеттерді орындауға күш-жігеріңіз бен қабілет қарымыңыз жете ме? Жиында мемлекеттік қызметтің абыройына кір келтірген бірқатар мемлекеттік қызметшілерге қатысты тәртіптік істер қаралды. Қалай болғанда да кінәлілер жазалануы тиіс. Әдеп жөніндегі кеңес мүшелері қарамағындағы қызметкерлерге қоқан-лоқы көрсетіп дөрекілікке жол берген Зеренді ауданына қарасты Садовый ауылдық округінің әкімі Серік Әжібаевты қызметінен босату туралы шешім шығарды. Бұдан соң Целиноград, Шортанды және Аршал аудандарындағы сыбайлас жемқорлықпен күрес жүргізу бағытындағы жұмыстар баян етілді. Сондай-ақ әдеп жөніндегі кеңес отырысында мемлекеттік қызмет сапасын арттыру және бұл тұрғыда қордаланған түйткілдерді оңтайлы шешу мәселелері де назардан тыс қалмады. Басқосуда кеңес мүшелері күн тәртібіндегі белгіленген мәселелерді жан-жақты талқылап, қажетті ұсынымдар мен шешімдер қабылдады. Ерболат Серікбай, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкшақпарат.